Осы сенбіде Ақтаулық Каспи футбол клубы өз алаңында соңғы ойынын өткізді. Шымкентті Қыранмен кезесіп тартысты ойын көрсетті. Қазақстан бірінші лигасының үшінші орында тұрған Қыран матчта басым болып, бір голмен алға шықты. Тақырыпты әріптесім Айгер Машықбаева тарқатады. Қызу тартыс, жасыл алаңдағы жанталас, өз командасын қолдауға келген мыңдаған жанкүйерлер. Матч осылай басталды. Ақтаулық Каспи осыған дейін тактикалық және техникалық әзірліктерін өткізіп, сақадай сай дайындалған еді. Алдында жетісу бе деген мықты команданы осы Маңғыстаудың алаңында, спорттық алаңында ұтылған болатын. Тағы да бірнеше құрама командалармен теңге-тең ойнаған болатын. Жалпы команданың жаттығуы жоғары деңгейде өтіп жатыр. Каспи футбол клубында көптеген мамандар тартылды, шетелдік жақсы-жақсы іскер өзін ісін білетін, футбол жағын көтерілатын. Енді болашақта осы жылы бұйыртса біздің мақсатымыз осы бірінші лигада қалу. Алғашқы минуттарда жанкүйерлердің қолдауымен алаң иелері сәтті шабуылдар жасады. Ал көп ұзамай қонақтарды алаңға бой үйретіп, ақтаулықтарды тықсырта бастады. Осылайша ойынның 49-шы минутында Владимир Седельников гол салып, Қыранды алға шығарды. Ал 3 минут өтпей жатып, Абзал Серікжан санды еселей түсті. Есеп 2-0. Ақтаулық жанкүйерлер Каспидің ойынды теңестіретіне сенімді. Матчқа облыс әкімінен бастап, кішкентай қолдаушылармен қатар азиялық туристер де келген. Менің оңтүстік Кореядан Ақтауға саяхаттап келдім. Шағын әрі өмір сүруге қолайлы қала екен. Бүгін футбол болады дегенді естіп, көруге келдім. Жақсы матч болып жатыр, екеуі де осал емес. Менің сүйікті футбол клубым Манчестер Юнайтед. Екі клуб ойыншыларында да жақсы мүмкіндіктер гол салу үшін болды. Біздің Каспи жақсы ойнап жатыр. Біздің қақпашы өте керемет тұрады. Біз Каспиіні қолдап жүреміз. Каспи, алға! Каспи командасын қолдауға келдім. Ойын жақсы өтіп жатыр. Мен ұтатынына сенімдімін. Жеңіс тілеймін. Ойында Каспи қақпасына 11 метрлік айып добы соғылды. Қақпашы Олжас Мұханов жарады. Ол бір емес екі рет келген допты қайтарды. Ал екінші таймның 74-ші минутында каспилік Ринат Хайрулин көптен күткен голды соқты. Жанкүйерлердің қуанышында шек болмады. Соңғы минуттарда Каспи соққыларды үдете түскенімен таблодағы есепті өзгерте алмады. Осылайша есеп 2-1 күйінде қалды. Жеңісті қонақтар еншіледі. Каспи енді келесі кездесуін Таразда өткізеді. Айгер Машықбаева, Саламат Қайыпов, Каспи ақпарат.